Ал біздің қонақжай төрімізге кезекті меймандарымызда келіп жайғасты. Қоғам қайраткері, халықтың сүйіктісі премиясының авторы ғалым Байтүк Мырза. Және біздің ең сүйікті де халықтың сүйіктісі әріптесіміз тележүргізуші журналист, халықтың сүйіктісі ұлттық сыйлығының иегері Ерғанат Көпжасар Мырза. Ерғанаттың кеше ғана қолына тиген әлі ыстығы басылмаған некей халықтың сүйіктісі деген жүлдесі біздің қолымызда. Дәл қазір бізге де жұғысты болсын. Бүгінгі бірден ұстап алдық, жібермей жанымызға жақындастық. Рахмет, көп рахмет шақырып, елеге ескеріп осылай құттықтап жатқандарыңызға, ұйымдастырушыларға. Осындай халықтың сүйіктісі сыйлығына ие болғанына біз кәдімгідей марқайып отырмыз, мақтанып отырмыз. Осы ретте сізден сұрағым келетін, биыл 12-ші жыл қатарынан ұйымдастырылып отырған халық сүйіктісі жобасы үлкен, иә? Қаншама жандарды халықпен жақындастырғаны сөзсіз. Себебі бұл таңдауды халықтың өзі жасайды. Өзі жасайды. Біріншіден өзі осы номинанты үміткерлерді өзі таңдайды. Сосын бірінші полуфинал дейміз қой, жартылай финалда 10 адамдан дауыс, 10 адамға дауыс береді, содан төртеу финалға шығады. Төрті шортлист дейді ғой қазір Америкада, Оскарда. Сосын сол финалда, финалдан бір адамды таңдап, финалда дауысын беріп, осындай осы лауреат болады бізді. Сондықтан Көпжасар бірақ қалай дейді онам, с большим преимуществом деп, женіске жетті, 78% алды. Үлкен басымдықпен. Месси мен Роналду ұсынды. Қалғандарына ешқандай да бір үмітте, бір сәлі болса да бір мүмкіндікті бермей, 78%-мен басымды. Осы ретте бар ғой, Ардақ, мен осы 31 жылдық тарихы бар Таңшолпан бағдарламасының алғашқы жүргізушілерінің бірі ретінде тағы да бір мақтан қоюға мүмкіндік болып отыр. Қазір біздің Қазақстан ұлттық арнасындағы ашық алаң бағдарламасын жүргізетін нағыз халыққа жақын бағдарлама, халықтың мұңын айтып, барлық мәселені көтеретін бірден бір бағдарлама ғой. Сондықтан енді халықтың сүйіктісі болуға әбден лайықты. Әбден лайықты, иә. Шын жүректен құттықтаймыз. Мен де өмірде әзілдеп еркелеп жатамын, ераға, ерағам деп. Енді шынымен дәл сіздей тұлғалардың халықтың сүйіктісі болып дәл осындай марапатқа ие болу, бұл заңдылық деп білеміз. Өйткені біз сияқты жас журналистер өзіңізге қарап бой түзейміз, өзіңізге қарап дәл осылай бізде болашақта халықтың сүйіктісі болсақ қой деген ниет білдіреміз. Сол себепті бір эмоциямызбен бөлісе отырсаңыз, енді біз кім қалай дауыс берді, кім лайықты, кім лайықты емес деген сияқты әңгімені бұл жерде қозғап керек емес деп ойлаймыз. Эмоция деген, енді бұндай бір эмоция жоқ ешқандай. Біріншіден ұйымдастырушыларға алғысымды айтқым келеді, ғалым ағаларға. Өте жоғары деңгейде, марапаттау кезеңі өте жоғары деңгейде өтті. Сосын маған бір еркін форматта, сосын бір кәдімгідей өзі бір қауымдастық сияқты. Сол жерге келіп жатқан адамдардың барлығы бір ағайын туған туысқан сияқты болып кеткен, дос жарам болып. Мен ойлаған жоқпын олай болады деп. Барсақ тілеген сенаторлар, мәжіліс депутаттары қасыңа келіп, әңгімені айтып, бәрі бір бірімен мына жерде аралас құралас болып, сондай бір марапаттау кезеңінде мысалға Димаш Құдайберген алып жатыр. Димаш та байланысқа үшінші рет алып жатыр, иә, зум арқылы байланысқа шығып, ол да сәлемін жеткізіп рахметті айтып жатыр. Оның үстіне қанда марапат алып жатқан азаматтардың көбісі андай бір ел танитын мықты азаматтар, сол іштей қуанады екенсің енді солардың ортасында болғаныңа. Осындай бір бұл премияның бір жақсы, жаңа ешқандай сыйлығы жоқ, осы премия және атыңыз осы жерге жазылады, мінекей қашалып тұрып жазылады және мынау қоладан жасалған. Сосын ақшалай сыйлық берілмейді бұл жерде, өйткені таза халықтық болғаннан кейін халықтың сол жағы маған ұнамады деп сол жағы дұрыс деп отырмын ғой. Сосын енді жарыс болғаннан кейін қарап отырасың, басында жаңағы 50%-ке жетсе егер фейсбукта кімнің дауыс беріп отырғанын көріп отырасыз. Жалпы кімнің дауыс бергенін көрініп тұрады, адамдар көрініп тұрады, көрініп тұрады, барлығы көрініп тұрады. Сосынды реттеп шықтыңыз ба? Не көрдіңіз? Ой, көрмегенді көрінді. Мен ойлағам жаңағы кімнің дауыс бергенін көргеннен кейін ауыр екенше. Өйткені өзің күткен адамдар дауыс бермейді де, керісінше күтпеген адамдар дауыс береді. Сол жағынан сосын 50% болса автоматты түрде жаңағы жеңімпаз атанады. Біз сізді сол үшін шақырдық, қазір дауыс берген адамдардың тізімін айтсаңыз болады. Содан
50% болса автомат түрде екінші турға қатыспай сразу жеңбаз боласыз да. А мен бұл жерде 49-дан жылжымай қояды ғой мен 49-дан 40 балды. Сонан кейін екінші айналымға барған кезде бірден 78-ге бардық біз. Сол жағынан қызық. Қызық екен кәдімгі бәйге десе бәйге қарап отырасыз күн сайын. Енді осы ретте жаңа Димаш туралы айтып қалдық қой. Үшінші рет осы халықтың сүйіктісі жүлдесін алып отыр. Арнайы сыйлық дайындалған екен иә. Сақина арнайы. Мысалы Ерғанат биыл бірінші рет алып отырсыз иә. Халықтың сүйіктісі. Мысалы келесі жылы екінші рет, үшінші рет алған жағдайда да мысалы сондай мүмкіндік болатын болса, сіздер арнайы сондай сыйлықты дайындадыңыздар ма? Сақинаны үш рет, төрт рет алған кісілерге демек мына жүлдеден бөлек басқаша сыйлық беріледі ме сонда? Да, да, вот үш рет алған бізде үш адам бар бізде, соны ортасында Димаш Құдай берген, соған Сақина біз марапат сонда әдемі, арнайы марапат сонда бердік. Ал енді Ерханатта да мүмкіндік бар ғой, қазір жас жігіт. Жұмыс енді Таңшолпан Қазақстан телевидениесі дейді ашқалан енді ең ашқалан Таңшолпанда жақсы болсын, жұмысты болсын. Ашқалан деген бағдарлама өте өте сондай абыройлы, сондай өзі атақты адам, сондықтан мүмкіндік бар. Не айтсаңызшы, келесі жылы бұл премия өзгереді? Өзгереді, иә, өзгереді. Бізде былай болады. Мысалы Оскар деген бар ғой, анау премия. Оскар. Кстати, Оскарда ешқандай ақша да бермейді. Оскарда ақша бермейді. Тек статуэтка алады. Соған рахмет, соған тәубе шүкір деп жүреді олар. Номинанттар болғанда, номинантта олар қуанып жүреді. Анау шорт-листқа түссе, анау 4-5 адам короткий список деген, шорт-листқа түссе, соған қуанады олар. Потому что сол артистер уже кастинг бойынша жаңа фильм, уже алдында тұрады. Сұраныста. Сұраныста. Сондай адамдар бар. Ал енді біз сондай жасаймыз. Бізде енді академия құрамыз. Академия халықтың сүйіктісі академиясы болады. Сондай құзыретті, сондай атақты адамдар соның құрамына кіреді. Құрамына. Сондықтан сол сосын финалды уже жартылай финалдан 4 адам шыққанда, сол 4 адамдан уже академия шешеді кім болады. Сосын былай болады. Мысалы ол керет, неге церемонияға келгенде ешкім білмейді кім болады. Сондықтан сол 4 адам отырады. Соны адам марапаттайды. Марапаттайды адам шығады. Конвертті ашады. Ерқанат Қожасар екінші рет деп. Жақсы өзгеріс болады екен келесі жылы. Демек бүкіл әлем болып күтетін жыл сайынғы Оскар премиясы мен пара-пар үлкен халық күтетін жоба болып тұр. Мына футболдағы ең үздік додалардың бірі УЕФА чемпиондар лигасында да сондай ереже бар ғой. Кубокты, яғни үшінші рет па, қателеспесем, алған команда өзінің мұражайына қалдыра алады. Яғни сол кубокты. Қалғандары бір-бірі тұтқандар, олар қалдыра алмайды деген сияқты. Сол себепті бұл да бір мотивация екен. Ал Ерғанат мырза енді екеуі ғана қалды. Енді кез келген сыйлық деген жақсы ғой, адам іші жылып балады, қуанып жүресің, мәз болып жүресің, бірақ та бұл халықтың бізге беріп жатқан, қалай айтсақ, аванс дейді ғой, аванспен беріп жатқан сыйлығы секілді. Өйткені әлі жаспыз, алар асуымыз көп, жұмыс істелмеген жұмыстар көп, жазар көп деген сияқты. Соған жеткізген. Және де айтқым келгені жаңағы ақшалай қаржылай сыйлықтың болмауы да бұл бір жағынан бір бағасын көтеретін сияқты. Яғни қаржыға бола ғана емес, сол қаражатқа ғана емес, ақша қаржылай сыйлық болған кезде ол жерде тағы да жаңағы қызыл болады ғой. Нағыз халықтық премия ғой. Халықтық болғаннан кейін халықтың жүрегі, халықтың алғысы, Құдайдың екінші аты халық дейді ғой. Сол халықтың сыйлығы беріліп жатқаннан кейін ықылас деп қабылдау керек. Ықыластан артық не бар дүниеде? Иә, расымен де қазір мынау журналистика саласын таңдаған қаншама жастарға үлкен мотивация деп ойлаймын. Себебі жаңа өзіңіз айтпақшы, келесі жылы кәдімгідей өзгеріс болады, осы Оскар премиясының деңгейінде өтеді деп айтып жатырсыз. Сол төрттіктің ішінде кім болғысы келмейді мысалы? Сондықтан да үлкен жұмыс жасауға мүмкіндік деп ойлаймын жастар үшін. Биылғы төрттікке бізде ұлттық арнадан 2 адам түсті финалға. Ол да үлкен жетістік екенін айтқымыз келеді. Біріншісі сол жаңағы Ирина Кен, өзіміздің әріптесіміз. Таңшолпан. Қазір Алматыда ғой, иә?
Ирина жақында ғана көпелі болды. Декреттік демалыста. Бәсе көрінбей кетті. Сосын мен өттім, сосын тағы да екі адам болды. Басқа әріптестер. Мен бір қызықты айтайын сізге. Осы бізде бір әр жылы бір номинация, екі номинацияда өте-өте мықты сондай тартыс болады ма? Тартыс болады. Сондықтан ең осы жылы тартыс болған ең үздік депутат, парламенттің депутаты деген. Сол екі адам шықты. Екі адам бізде статуэткен екі адам берді алды. Сондықтан мен сізге айтайын, дауыс бергені 20 мың адамдан бір кісіге. Яғни бір кісіге. Бір үміткерге 20 мың адамнан дауыс берген. Ол былай айтқанда анау мәжілістің округі бар ғой, не сайлау округі. Соны 20 мың адам алғанда сол принципе былай айтқанда депутат болуға тиіс. Сол кісіні сайлаған кісілерге дауыс берді деп. Сондықтан қанша адам, 20 мың адам бір кісіге. А жалпы сол номинацияның ішінде дейді бір 50 мың адам. Парламентке дайын тұрмыз ғой қысқасы. Сайлауға баруымыз керек енді. Сондықтан сол, да. Сонда енелер бар. Сонда екі депутатқа осы жүлдені екі статуэтке бердік. Берді, да? Прям енелері пайыздар бірдей. Демек бірдей пайыз жинаса, демек екі адамға беруге мүмкіндік бар, иә? Келесі алғымыз келсе, Ернат мырзамен келісіп алып, пайызымызды реттеп. Ол жерде бәрібір көрініп тұрады, қанша дауыс берілгенді, қанша адам алған. Ол жерде пайыз реттеу мүмкін емес. Әзілдеп жатамыз ғой негізі, Ергант мырза, мен осы ретте сұрағым келіп отырғаны, үміткерлер өздерінің тараптарынан бір жарнамалық қадамдарға баруына бола ма негізі? Бұл жерде мысалы өзінің жанкүйерлерін дауыс беру көрсеткішін көбейту үшін. Дауыс беріңіздер деп пе? Иә. Мысалы сіз қандай қадамдарға бардыңыз? Болды ма ондай? Мен ештеңке жасаған жоқпын. Осы фейсбукта өз керісінше не сияқты болып кетті ғой әлгі флешмоб сияқты болып кетті, елдің барлығы қолдап өздері пост жазды керісінше. Сөйтіп бір кім Оңғар Ғабден бастады, Асхат жалғастырды деген сияқты фейсбукта өзі мықты мықты блогерлер өздері қолдап кетті керісінше. Сізден ондай біз пост көрмедік. Жоқ. Сенімді адамдар деген доверенные лица деген депутаттарда болды ғой. Иә, сондықтан сенімді адамдар, иә, көп жұмысты сенімді адамдар жасайды. Иә, мысалы жазады. Сондықтан ол былай айтқанда жай отырып қандай сен қандай бір абыройлы қандай адам атақты адам болса жай отырып саған ешкім қолдамаса сені ешкім қолдамаса бірдеме ештеме жазбаса сен ішіне алмайсың. Ол кәдімгі сайлау. Шынымен ішім құлп ете қалды айтпақшы осы жайы проценттерді көріп қанша адам дауыс беріп жатқан көрген кезде енді онда нағыз дауысқа сайлауға баруға болады екен деп көзім жетті деген сияқты сенімділік пайда болады екен. Өйткені шынымен де көп адам дауыс берді ғой енді 78% деген оңай емес. Демек қазір енді алдағы болатын сайлауда жаңа өзіңіз айтып отырсыз ғой 78% жинап нағыз себебі сіздің халықтың сүйікті болуға бірден бір итермелеген нәрсе ме? Мысалы халықтың сізді жақсы көруі, сізді қолдауының өзі осы біздің Қазақстан ұлттық арнасындағы нағыз сайлауда да кімнің дауыс бергенін көріп тұрса ғой. Иә, қозғайтын. Иә, ондай да болуы мүмкін алдағы уақытта әбден. Әділ сайлау. Бұл жақсы бастама екен, жақсы идея екен. Иә, иә. Кімнің кімге қалай дауыс беріп жатқаны барлығы белгілі болатын болса, жалпы енді кезгеніне ашық болу керек қой. Егер шынымен біз шын мықтының, шын жүйріктің халықтың алдында кейін класқа бөлініп жатқанын көрсек, ол кезген адамның жанын жадыратып бір жылылық сыйлайтын сөзсіз. Және бұл қаншама тердің еңбектің бір нәтижесі ретінде білеміз ғой енді. Мысалы Ерғанат көп жастар деген кезде менің жеке өзімнің пікірім, мысалы ешбір әріптес журналист інілері болсын ағап келетініміз болсын қарсы шыққан адам жоқ. Өйткені біз шынымен дәл осы бір жанның көгілдір жәшіктің ішінде болсын, халықтың ортасында болсын, қандай түйткілді мәселелерді қаузап халықпен бірге жүргенін білеміз. Сол себепті біз шынымен де біздің әріптесіміздің алдыңғы өкілінің дәл осылай біздің қарама қарсы бағытта осындай жүлдемен отырғанына қуанышымызды білдіргіміз келеді. Иә, осы ретте ғалым мырза, енді осы Ерғанаттың алған жүлдесі жалпы әр номинация бойынша сіздер бересіздер ғой осы халықтың сүйікті жүлдесін. Басқа да осы жеңімпаздар туралы айта өтсеңіз. Ну, енді бізде ең спортшы, үздік спортшы Жәнібек Әлімханұлы алған. Иә. Сондықтан өте сондай олар да қуанып, бірақ олар
олар өзі келе алмады. Енді ақшыта ғой дайын. Дайындалып отыр неге бір үлкен неге. Жекпе-жекке. Сондықтан... Дидар Смағұлов алды. Иә, Дидар Смағұлов деген. Сосын Алина Соловьева деген. Алина Соловьева былай айтқанда, ол өте атақты адам. Өте атақты мұғалім, оны еңбек ері. Бірақ мынаған қуанып, иә, осыны халық берген дегенде, біз келіп, сондай қуанып, өте атақты адам. Сосын не... Дәрігер Алексей Цой алды, баяғыда министр болған, денсаулық сақтау министр болғанда, солды шығып, осында статуэтканы алып айтты, ол тек қана менімнен абыройым емес, ол түгел осы әліктілерінің ғырайштардың да абыройы өлдерінде. Сонда адамдар, сонда сосын кім? Үш рет алғаны, үш рет осымнау Димаш Құдайберген сақина, арнай сақына бердік болған. Сосын фермер Мұрат Сарсенбаев деген. Ол Қызылордада күрішпен жұмысатын. Сондай атақты олды адам. Сондай сасы сосын... Меценат демеш. Меценат, сондай адам меценат. Сондықтан осылай. Енді осы ретте бар ғой, ғалым Мырза, жаңа Ерғанат айтып қалды ғой, 78% бен осы жүлде маған берді деп. Қай сала бойынша ең үлкен пайыз жинаған жеңімпаз? Кім болды? Қанша пайыз? Ең үлкен немен? Басым түскен. Ең үлкен процент пайыз Ерекенде. Ең үлкен преимуществомен, сондай не. Ол не сияқты ғой ол анау кім? Футболда, Реал Мадрид сияқты. Месси деп қойсын. Месси. Сол. Мен отырған жерде аға Реал Мадридті айтпаңыз. Да. Барселонаны айтыңыз. Да, осы Барселона болсы да. Мен бірақ, мен вообще қазіргі футболды асау білмеймін. Мен баяғыда қайрат Алматы деп соны жүрген бұл. Алдағы уақытта біздің аяқ допшыларымызда дәл осылай мақтан тұтып айтып жүретін болы. Болашақта және де осы номинацияның ішіне биылғы Еврокубок қобызны, футболистеріміз үміттен отырғанымыз. Жеңді деп келесі жылы сол төрттіктің ішінде ең жеңімпаз болатын сол футбол командасы да болса екен біздің Қазақстан құрамасы. Тағы да бір айтайын, Соған статуэтті біз бердік, соны Серік Мамбетов деген адам, өзі қарапайым адам, журналист, сонда жобаны көтеріп республика арқылы, қазір қанша деді бір жүз команда, балларды біріктіріп, сонда жақсы жобаны. Ана мейірімді айтсыңшы, мейірімді. А, мейірім. Ең керемет сол бала. Реабилитация жасайтын. Сондай медициналық орталық. Балалардың еміне. Балалардың еміне, иә? Иә, балалардың еміне. Сол семья келді. Сондай не. Енді негізі әртүрлі сала мамандарының адал еңбегінің арқасында дәл осындай үздік көрсеткіш көрсетіп, сыйлыққа ие болу, бұл мотивация деп білеміз. Ерекше жан дегенде, жаңағы мейірім деген, өзі ерекше жан екен, баласы, баласы ержетіп қалған, синдром даун ғой деме, қателес білсем, баласын өзі емдеп, өзі аяққа тұрғызып, енді керемет андай мотивация, ана жерде, содан кейін біз сөз сөйледік. Сондай адамдар, мысалға жалпы сондай адамдар туралы деректі фильмдер түсірсе, насихатталса, өзі баласын тастамай, өзінің баласын да емдеп, елдің де баласын емдеп жатқан андай. Көбін жерде алған адамдардың әрқайсының тарихын қарап отырсаңыз, шынымен сүйсінерсіз. Көп рахмет. Енді біз тікелей эфир болғандықтан дәл осы жерден Ерғанат білет дейсің ғой, әр қонаққа қанша минут берілетін уақыт. Себепті студиямызға келіп, біздің сауалдарымызға жауап бергендерің үшін алғыс білдіреміз. Тағы да шын жүректен сыйлық марапат құтты болсын. Таңдарыңыз нұрлы болсын, күндеріңіз берекелі болсын. Алғыс рахмет сіздерге. Рахмет. Келесі жолға жүлдеде кездескенше.